Бұл Қазақстан. Атырау мен Дағыстан Чечня арақашықтығы шамамен 1200-1000 шақырым. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін сіздермен алдағы жоспарда тұрған бір ерекше сапарым жайында бөліскім келіп отыр. Алла қаласа жақын арада көлікпен Дағыстан және Чеченстан аймақтарына 3 күндік рухани танымдық сапарға шығу жоспарлап отырмыз. Жалпы осы сапарымызға түрткі болған негізгі себеп осыдан бір 3 жыл бұрын құрылған өзіміздің оқу кітап клубының мүшелерімен жыл соңында бір қорытынды кездесуіміз болатын. Сол бір себеп болды бізге осы сапарға шығуымызға. Әдетте біз жыл бойы оқыған кітабымызды айына жоқ дегенде 2 рет кездесіп оқыған кітабымызды талқылайтын едік. Биыл бұл басқосуды бір ерекше форматта өткіземіз деп ұйғардық. Яғни табиғаты ғажап Кавказ өңірінде өткізуді жоспарлап отырмыз. Не үшін біз сапарға осы Кавказ өңірін таңдадық? Себебі Дағыстан мен Чеченстан бұл Алланың бір шексіз құдіретін көрсететін аумақ болып есептеледі. Бұл жердің биік таулары, Каспийдің толқындары, жасыл аумақтар бұл міндетті түрде жүрекке әсерін береді. Сондықтан осы Кавказ өңіріндегі табиғатты, сұлу табиғатты өз көзімізбен көріп, Алланың жаратқан бір құдіретін тамашалап, содан бір әсер алғымыз келді. Сапар барысында біз тек қана табиғатты көрумен ғана шектелмейміз. Біздер ол жердің тарихи орындарын тамашалап, халықпен тығыз байланысу арқылы олардың тұрмыс тіршілігін, олардың мәдениеті мен дәстүрлерін тереңірек білуге тырысамыз. Біздің осы сапарымыздың жоспары бойынша бір керемет локация бар. Бұл локация Дағыстан мемлекетінің Дербент деген қаласында орналасқан. Жалпы бұл Дербент қаласы ғасырлық тарихқа толы бір қала болып есептеледі. Осы Дербент қаласының қазіргі уақытта мына таудың жетегінде Нарын қала қамалы орналасқан. Бұл қамал өзінің бір ғасырлық тарихы бар қамал болып есептеледі. Бұл қамалды алу үшін кезінде көптеген жорықтар болған, соның ішінде араб жорығы болған, христиан жорығы, Шыңғысхан немерелердің кезінде де көптеген жорықтар болған, түркілердің бертін орыс патшалығында көптеген жорықтар болған. Міне, сондықтан қазіргі уақытта осы қамалды көру үшін көптеген туристер осы жерде барып тамашалауда. Біз де осы қамалды өз көзімізбен көріп тамашалауды ниет етіп отырмыз. Сапарымыздың осы мемлекетті таңдаудағы бірден бір себебі бұл біздің ата-бабаларымыздың тарихына байланысты болып отыр. Нақтылап айтатын болсақ, 40-шы жылдары Сталиннің бұйрығымен шешен, ингуш халықтарын күннің аязына, күннің салқындығына қарамай Сібір, Қазақ жерлеріне жер аударған болатын. Ол кезде бұл халықтың жағдайы өте қиын болған, себебі күннің аязы, тамақтың жоқшылығы, жататын жерінің болмауы өте сондай ұрпағының жойылып кетуіне үлкен қауіп төндірген болатын. Сол кезде біздің ата-бабаларымыз қарап отырмай, өзінің бір тілім нанын бөлісіп, осы халықты аман-есен алып қалуына үлкен септігін тигізген болатын. Сол кезден бастап осы мемлекеттің, осы халық пен қазақ халқының арасындағы бауырмашылық қарым-қатынас күшейген болатын. Енді осы жағдайдың барлығы біздер үшін сол жерге, сол мемлекетке баруға бір ыстық болып көрінді. Сол себептен біздер осы жерге баруға, сапарлап баруға шешім қабылдаған болатынбыз. Кітап оқу арқылы біз ой-өрісімізден білімімізді арттырамыз. Ал енді осы сапардан біз не аламыз? Алла қаласа бұл сапардан біз жаңа оймен, жаңа жігермен, жаңа біліммен және жан дүниемізді жаңа бір құндылықпен, рухани құндылықпен толтырып келеміз деп үміттенеміз. Алла қаласа барған жерлеріміздің көрікті тұстарын, соның ішінде Кавказ табиғаты мен тарихын, өзіміздің бір қызықты сәттерімізді видеоға түсіріп, осы арнаға жүктеп отырамыз. Сондықтан арнамыздан алыстамай, сапарымызды бірге тамашалаңыздар. Ассалаумағалейкум. Бізде амандық болса жолға шығуға дайындық. Зат салу. Жолға шығу үшін кофеден бастаймыз.
кофе алып аламыз. Ал енді біз Махачкалаға жолға шықтық. Тым көре алмай. Келесі сұрақ есеп сұрағы. Есеп шығаруға дайындаламыз. Біз бағана пароль 1-ден 9-ға дейін болды ғой? Дәл солай 1-ден 9-ға дейін қосып шығыңыздар, неше болады? 1 қосып 2 қосып 3 қосып 4 қосып 5 қосып 6 қосып 9 ең соңында. Ал кім тез айтады екен? Тез есептеу керек. 45. Дұрыс. Осында есептегі шарттайсың. Так, бір бака мерек көпаймен. Келесі. Мақалды жалғастыр. Көптен Көзден кетеді. жоқ. Көңілден кетеді. Жоқ. Ойбай. Қан бүкейде жоқ кеше. Адасады ма? Жоқ. Көптен кеткен ба? Көптен кеткен. Көптен кеткен. Адасады. Жоқ, адасады емес. Бірдеңеден кетеді. Көңілден кетеді. Жоқ, айттық қой. Айттық қой. Көптен кеткен. Көптен кеткен. Жұрттан кетеді. Екі сөз бар қарай. Рудан келді. Ары қарай подсказка 2 сөз. Жоқ. Көзден кетеді. Жоқ. Жоқ, 2 Екі сөз. сөз. Логикалық сұрақ. Көптен кеткен көмусіз қалады екен. Тынышталып тұрады екен. Марафон жарысы болып жатыр. Жүгіріп баратқан ерік. Ерік марафонда екінші келе жатырған адамды басып осса, мәреге нешінші болып келеді? Екінші өкпелі. Дұрыс. Мен бұнан тіпеді. Қалай деді қайтып сұрақ қой. Мәреге екінші адамды озып кеткен ерік мәреге нешінші болып келеді? екінші өкпелі ғой. Бірінші орында озылған жоқ. Кетіп жатыр. Неше болды? Екі. Бір тегістіңіздер екіңіз. Бір-бірден асабаға қосыңыз. Мен соны нете алмай тұрмын. Бірақ мен алда тұрмын ба? Неге? Жоқ, екіден. Мына бірінші жауап. Бірінші жауап берген бойынша алда тұр, иә. Алдыңғы сұрақ. 9-шы сұрақ. Біздегі репрессия алашордалықтар немесе халық қалаулылар деген біздің қаймақтарымызды жоқ қылған деп айтамыз. НКВД-ның расшифровкасы. НКВД. Ақылы айтып береді. Народный комиссариат внутренних дел. Машалла. Енді біреу қалды я қимай тұр. Так, соңғысы. Чемпионский. Так, соңғы 2024 Олимпиадасында Қазақстан Республикасы неше алтын, неше күміс, неше қола алды? Бір алтын, бір күміс. Жоқ, 4 күміс. Соңғы ма? Қола. Соңғы Олимпиада 24-те болды ғой. 24-те? Бір алтын ғой. Так, неше күміс? 4 қол, жоқ. Күміс те аз болды негізі. Күміс 2 күміс 3 қола ма? 4 қола ма? Жоқ. Короче, бір алтын, Ол дұрыс. 3 күміс, жоқ, бір алтын, 2 күміс, 7 қола. Жоқ. Кичек қондай көп. Қола көп алды. Қола, сол. 6-7 қола алды. 3 күміс. Так, 3 күміс дұрыс. 8 күміс. қола. 8 қола. Жоқ. 6 қола. 10. Жоқ, бір алтын, 3 күміс, 2 қола. Жоқ. 5 қола. Онда өтік бүгіттім қазір. Бәрін санап шықтық қой дейсің да. 4 қола. Болған жоқ болса? Жоқ. Жоқ, қола көп алды. Қола көп алды, 11 алдым екен. Онда өйтетін болсақ тауып аламыз қазір. Тауып алды. Кім тауып алды? Бәріңізде бірден 6 қола, 6 қола. Жоқ. Цифр ғой айту керексіздер. 7. 8. 9, 10, 11, 12. Тоқтап санап отыр дейсің. Айтсайшы. 2 қола. 9 қола. Жоқ. Айтыңыздаршы енді. Енді 3 қола. 4 қола. Басып аяға дұрыс. Жеттім ба? Бір алтын. Бір алдым ба? Ұят болмай 3 күміс, 3 қола. Мәссаған, алсам.
не болып кетті Үш қола? үш қола екен. Айттым ғой үш қола деп мен. Мен айттым үш қола деп мана. Жаңа айттым мен үш қола деп. жоқ асылбек айтты ғой Жоқ, Асылбекте бұрын айттым. бұрын айттыңыз ба алда отыр ғой иә ақылбек аға баса бер тіке баса бер күрек алматыға кетеді Теңіз өргесімен ауырады. Айту Жоқ, сыпырдың қайда бәрін, теңіз? сыпырдың бәрін айтып отырдық қой. 2 дедік, 3 дедік, 4 дедік, 5 дедік, аушы. тіке баса бер махачкала деп Үштімен естімей қалған болдым бұра екен. бересің тіке Үш деп айтқан 494. Бірақ күмәнданып отыр. Қалмеке бітті да. Калмыкия бітті. калмыкияны аяқтадық дагестанның территориясына кіріп жатырмыз қазір алға жүрген кезде Дагестан Кизилер деген қаланың ауылды жерлері. Кизилер деген қаланың Дагестанның Кизилер деген Дагестанға келдік те уже да. Иә, Кизилер деген қаланың бір шағын бір ауылды жерлері ғой. Дагестан қаласы бойынша. Ал бензин жасалайық, тамақ ішіп қалай? Жол қалай? Алхамдулилля күшті. Сапар алхамдулилля. Тек сет жоқ сол жер жаман. Жігіттер тоғып жүрген сияқты. Жігіттер тоғып жүрген сияқты. Рыңады отыр. Отель. Аспоз жікті. Қайсысы? Саған. Аспоз. Бүгін біздің қонып шыққан гостиница қонақ үйіміз осы. Бұл Махачкала қаласы. Ал енді біз тағы жолға шығамыз. Көп тамақты жеп қойдық. Көп тамақ желінді. Соның өзінде әлі бітпеген жоқ. Қалай жол, қалай жол? Жақсы ма? енді бастаймыз Мәке, ендігі планды айтасыз ба? Ендігі план қаяққа айтасыз ба? Бұйырса Алла қаласа қазір түнде Махачкалаға келдік. Осында гостиницаға қонып шықтық. Енді жолға жиналып жатырмыз. Дербент дейтін қалаға кетіп бара жатырмыз. Дербентте тарихи жерлерді аралаймыз деген ниетіміз бар. Алла қаласа. Мына жақта сет жоқ. Сет өте нашар. Тек қана осындай гостиницаларда, столовыйларда ғана бар. Шамалы онда да WhatsApp-пен. Instagram-да жұмыс жасамайды. Ал жолымыз болсын. Болды. Сізден жақсы контент күтеміз. трассаға жетпеппіз ғой Соңғы етіп жүріп қойын. Мә, Махачкаладан шығып кеттік па? Ленин кент дейді. алдына поворот жабады как раз Ескі қала екен, ескі қала. Үш, екі, бір. Не арысы дейді? не арса Дагестан шынымен де ақша. Ана бір боец айтатын бар ғой. Так, азаматтар иә оң жағалып
кете бересіз. Болды қазір ән тура кетіп жатыр ғой. Болды сол жол до конца барады. Енді 2 сағат жүресің трассада. Бұл жердің трассасы жақсы ғой әйтеуір. Андай тар жол емес, Дербентке жақындағанда тарлама. Ұйқылар қашты ма? Нормально ма? Ұйқылар қандай алды? Жоқ, ұйқы күшті қанты. Ауа таза болды ма білмеймін енді. Ұйықтап немесе жаңағы. Жол шамалы екен. Бұл жақта постоянно сосын не қода осылай тұман, не Влажность бар. жаңбыр, влажность постоянно. Мешіт орындар ма? Дербент 120 шақырым дейді оған тұрған. 30 шақырым. Дағыстанда құрылып шешені сөзі көмек беріп Мыналар қарақпайды, қысқым су болды. Осы жақта. Bu жағым жасыл екен. Тек күн тұман бұлт сонысы болмаса әлі жап-жасыл екен негізі. Ана тауды биіктіктерін қара. Жоталар ғой. Бұл жерде бар Дағыстанда негізі андай болған дейді да, бұрын біздің заманымызға дейін әртүрлі діндер мекендеген дейді да. Бұлардың негізгісі сол мына христиан діні деп айтылған дейді 1-ші ғасырдан бастап қой. Кейін 3-ші ғасырдың шамасында ғұндардың көп әсері болған дейді. Мына жақта ғұндардың ең алғашқы негізгі орналасқан жері осы жақ дейді. Даг деген тау дейді негізі. Тау деген сөз дейді өздерінің тілінде аударған. Дағыстан деген таулардың мекені ғой. Бұның барлығы сөйтіп айтылады екен. Сосын кейін 3-ші ғасырлардың шамасында осы жақтардан ғұндардың басып алуымен құмықтар пайда болған дейді. Екеуінің қосылысынан. Иә, құмықтар пайда болған дейді. Сол құмықтар мекендеген кейін біраз соғыстар болған дейді. Сосын 6-ші ғасырлардың шамасында 7-ші ғасырдың басында дін келген дейді. Арабтар бастап дінді әкеліп жайған дейді. Одан кейін бұлар бірден қабылдамаған дейді дінді. Біраз кептелістер болған, бір бөліктері қабылдаған, бір бөліктері қабылдамаған. Кейін уақыт өте келе барып орныққан дейді ислам діні. Және бұлар қызығы несі негізі бұның несі бар ғой, пайда болуы біздің заманымызға дейінгі ғасырларда жатыр екен бұлар. Негізі Дағыстанның даг деген сөздің пайда болуы болды осы. Арабтардың жаулайтын уақыттың барлығы сол Дербенттің тұсында болған екен да, оказывается. Ең соғысқан жерлерді алған жері бар. Именно Дербент бар ғой. Дербент деген таудың іргесі ғой былай. Иә. Таудың жалғанатын жері. Жаңа Каспий. Дербент деген қақпа деген сөз екен жалпы. Ар жағы Азербайжан. Именно сол жерде болған екен соғыстың барлығы. Иә. Бұл бұрын осы жаққа основной цивилизацияның ілімнің, білімнің, ғылымның дамуы сол именно арабтар келгеннен кейін басталған екен. Бұл біздің заманымызға дейін алтын қақпа деп аталған Дербент деген сол екен негізі. Алтын қақпа деп аталған, содан кейін барып жасыл қақпа деп аталған дейді. Бірақ барлық сөздерінің алдында қақпа деген сөзден кейін қақпа деген сөз тұр. Әлі солай жатыр дейді да. Жалпы арабтар ұзаққа шейін алынбаған екен. Дербентті ме? Алынбаған, иә. Ұзаққа шейін алынбаған. Үлкен соғыс болғанда жауынгер алып болған, иә. Өте бермеген. Шарбақтардан кейін ракуш болып көрсе сақ қойды ғой ақтау сияқты. Соған қарап болар осы карьер бір деген бар олар. Теңіз іргесінде болар енді. Иә, қараңыз. Ақтау сап. Иә, шарбақтың Бұл үйдің бәрі ракуш болады.
Әдем. Килограммда алайық? 2 килодан ба? 2 кило 200 Жоқ, қазір жүк алайық. Ағып кетеді, жарайды ғой. Қанша дейді бағасы? Айтшы бағасы Асеке. 500 рубль дейді, 500 рубль. Килосы ма сонда ол? Жоқ, 9 килосы. А, Килограммы 100 рубль деді ма? мына жүзім. Мұнда былай өседі екен. Міне. В общем, Ақылбек, мынау виноград дейді. Мына тұрған наталы. Мына наталы? Мынау инжир. Мынау инжир. Мама. Ана жолмен тұр ғой. Иә. Сирек тұрған. Ананың бәрі құрма. Сап-сары құрма бар ғой, сол сап-сары құрма. Ана кішкентай тал тұрған талдар, ананың бәрі гранат дейді. Сонда мына жерде 4 жеміс беріп тұр ғой. Гранат, виноград, инжир, сосын мына үлкен сары құрма. Төртеуі. Қазір жақындап қайтайын. Поздний виноград, вот это поздний. Да. Ранние уже давно закончили. Не, ну, Да. 2 раза. Вот ранний сорт есть. Гранат бар да? Көріп жатсың ба? Иә. Мынау гранат. Мынау инжир талы. Инжир жоқ та, бірақ инжир жоқ, бұл инжир. Ана тұрған талдар, өзіне тұрған, өзіне тұрған. Бізде саптар қана бар, сол талы да. Мынандай жолда өте көп кездесті жүзім. Мұнда қалмаған екен, ештеңе жинап алған. Жалпы күздің аяғы ғой, қыс жақын өзі. Мына жақта жап-жасыл әлі. Бәрін бір жинап фото түсірейікші. Бөлек пе? Керемет. Бисмилlah. Алла кебіріңді. Опа. Мәке. Максим, фото түсіру оңай емес та мүмкін байланып қойды. Мына Дербенский райондамыз. 32 километр қалды Дербентке. Мына Жимкент деген село екен. Міне құрма бағы, жүзім бағы, құрма бағы. Міне құрманы жеп жатырмыз міне. Осы огородтың басынан жеп жатырмыз осы бақша. Дәмі қалай, дәмі? Дәмі міне сочный, керемет. Машалла, баракалла. Дәмі мықты екен шынымен. Кәдімгідей. Бөлек пе? Алып кету қиындау ғой бізге. Кішкене жеткенше. Иә. Кешке дейін тұрмай қалады Сол ғой. Кел, бір түсек ал, келді. Ұлан, келді шеш. Әже түсек ал. Жақсы жол деп бар. Ноғай құмы, қазақ, түркиш. Ғундар бәр, ғундар, ғуни. Күттіге. Ал кетейік, жолға шығайық. Жол мақсаты жету. Амандық болса жақын қалып.
Окей, сейчас мы здесь. Дальше. Едете вот сюда, кольцевой. Там сим-карту берете, потом едете вот так. Ну там навигатор набьете. Едете вот на крепость. На Рынкала. Потом спускаетесь на федеральную трассу и едете по федералке. Араблинку проезжаете по федеральной трассе, и вот Авадани поворот вниз в сторону моря. До упора, и вот здесь, вот Лунь, самолет. Самолет, да? Большой самолет, Да, да? да. Все. Вот я чуть-чуть видео сниму. Прибрежная часть, это обычно кумыкали заселяли. Приближение сейчас. Алейкум ассалям. Спасибо большое. Османская империя заходила сюда в свое время. Остальные горы люди убегали в горах, защищались там. И эта низменность сейчас осталась у них. Кумыкам досталось. И они там остались. Оттуда они идут. Они также сейчас живет, да, в нижней части Кумыка? Нет, внизу, сейчас внизу все живут. Все живут, да? Раньше все в горах жили. Да, они Раньше гора, основные вот Дагестан, нижняя часть вот эти Кумыка жили, да? Кумыки внизу были, остальные все были туда. Да, гора. Мен естігемін. Кезде құмықтар деген төменгі жақта болған. Бара-бара сол құмықтардың тілдерімен сөйлескен дейді да. Асан құмықтарға қарай сол жаққа өте жақ. Құмықтардың сол тілдерінің Дағыстандағы основной тіл болып кеткені кезінде сол ең төменгі частта солар болған да. Құмықтар болған ана жоғарыдағы Дағыстандықтан төменге барып, сол базаларға барып саудаласатын болған основной тіл болып қалған да. История солай деп тұр. Вы с Казахстана, с какого города? Бессотров. Я в Шевченко был раньше, у меня брат жил там. Где? В Шевченко. Сейчас Актов, да. Раньше Шевченко. Да. Он там служил, Советский Союз когда был. Ага. Потом жить остался, и я гости ездил. Все, с друзьями. Там где-то. Ассаламу Ну, отдыхайте. Спасибо. Спасибо большое. Да. Все, спасибо. Брат, спасибо. Иә. Ворот шығарады. Основной ворот шығаруды Дағыстандықтар негізі баяғыда мықты ғой. Иә. Прикинь, осыдан бір 10-20 жыл бұрын осы атырауды астанасы Дағыстанға әкелетін болды да вороты. Бара-бара жайлап осы жақтан үйреніп, қазір өзімізде шығарып жатыр ғой ворот. Иә. Мана көрді жолдың бойында қанша Иә, бар. Целый бір Аудан ба? бір ауыл целый ворот шығарып тұр ғой. Иә. Керемет ворот. Болды, кеттік. Ал, қош келдік. Маке, кеттік. Сапасы жақсырақ Ақмолда ішінде суыт құймаса да жылы. Ішінен апшып айтып тұрам. сапасы айтты бір атыс сияқты. Кео сөйлемді. Түпсе сияқты тару жегіп кетті.
жақсы болды иә машина. Через 80 метров несколько лежачих полицейских. Через 150 метров поверните направо. Мына қара жоғарыдағы иә. Мына жақта оң жаққа алысқан. Үлкен қабыр бар. Оң жаққа қарап отырсыз, ана кетіп қалып жатқан. Арасында. Қуыстан. Через 90 метров лежачий полицейский. Поверните направо. Мана. Қамал осы жақта ғой, анау тұр ғой қамал. Бірінші поворотта. Алдан тағы оңға Через 100 метров поверните направо. Tamam. Поверните направо. Крепс былай қарай дейді ғой ана жасым. крепс кетіп жатыр. Мына крепстің жалғасы бар екен. Анағыда баяғы заттар сатып тұрған жер бар ана жерде. қай жерде? Мына жерде асып кеттік. Қазір Текемет нелер андай. Қазір соғып кетеміз. Поверните налево. Андай не алуға сияқты. Жаққа жоғарламай? Ворота дейді ғой. Несколько лежачих полицейских. Через Мен атырдың мешіті 150 метров круто поверните направо. әдемі оқыш керемет. Не, замықты бар. Алдымызда тұр, иә? Мына шығайықшы мен, сән ноқтастаймыз ана. Шығайықшы, жайып жүрейікші. Я учусь ставим как неге жоғарғы көтермейді? Біз мындай енді осы әдемілікті білу үшін келдік. Мына мінетін жақтымыз. Ана байшаны ана gəlде тұрған жерге қойса кетті ғой бізге. Мына балдар кәтті ғой ана жеу. Күніп кетіп қайтып түстік қой. Солмен беріп тұр. Түскенде оңайдан Әлі қандағыдай екен. Біз мініп алдық. Как вас зовут? Мусаев меня звать. Керемет демалыс болады. Бұйырса иншалла қазір 14 бір керемет жерде қараймыз. Әдейі айтамыз. Әдейі ет алып алдық. Более жақсы білетін қадыр. Ал кеттім.
мана көтерген жеріміз ғой. Иә. Төменнен бастайды да қайтып кетсін деді ғой. Алло. Негізі көтер обратить. Алейкум ассалам. Кирпичті как декоративный ретінде пайдаланады екен. Аха. Аналармен келістім. Анда. Стасын қаптамай қосып деген не бар екен да. Лақтап тұрса да. Очень ұятты электронный ғой да. Әрі. Пайма дұрыс па? Кеше машина өтіп шыққан жерлерің ғой. Valla ben ne diyeyim sana, boşun diyeyim var. Ben bir daha ekskursiyeden çok daha aşağıda bilmeden. Turistler Шағын ya. апшау етіп тұрған бар деп айтады. Шағын. Может, ортасына апшау етіп тұрған бар. Все, жайлап бар, бана 14 жерді қарап келесің десе. Yaxşı doğru da aşağı bir daha da aşağı bilmem. Түсіп бар, 14 жерді қарап келді десең. Друзья, мы заезжаем в старый город через южные сторожопы. Раньше здесь были все старые дома, сейчас перестроили, обновили, открыли магазинчики, кафешки, продают разные изделия, сувениры, антикварные изделия, печеные. Все, что вы желаете, можете купить в этом старом городе. А проживать здесь, в старом городе, 12 тысяч человек. Из них 98% национальности азербайджанцы живут. А в самом городе Дербенте проживает 140 тысяч человек. Каждый дверь, каждого ворота в старом городе одно хозяйство. Газ, свет, вода, канализация, все. Это у нас считается как жилой район. Мы сейчас недалеко остановимся, проведем экскурсию, потом поедем дальше. Меня тоже смотрите. На обратно возьмем. Қай жылы болса болған деді? Сонда бұл Әзербайжанның жері болған болып тұр ғой да? Нормаль? Басында енді бұл қалай бұл жерде қалды егер мұсылмандар Әзербайжаннан келсе бұл жаққа мұсылманшылық. Как раз айтып тұр. Келіп келді ғой. Қанша білмейсің, жұма мешіт. Мешіт бар екен. А что там? Здесь выходим, друзья. Не расходимся, я вам расскажу, потом будете подкаст. Друзья мои, старый сейчас город у нас делится на магалы. Магалы у нас считается как кварталы, с 1 по 9. 9 магалов и 9 кварталов. На каждых магалах у нас находятся квартальные мечети, родники, хамамы. Один из таких родников перед нами здесь находится, родник называется Хамбулак. Она переводится как родник правителя. Вода течет туда, чистая ручейковая вода по керамическим трубам. Далее небольшая площадка, там находится подземное водохранилище, водозамещением 400 тонн, глубиной 12 метров. В старину туда воду набирали, оттуда по всему старому городу воду подавали. Сейчас такой необходимости нету, воды достаточно в городе, у кого скважина, у кого водопровод. Перед родником обратите внимание, две женщины с кувшинами. Одна из них замужняя, другая не замужняя. Замужние женщины брали кувшин большим объемом, меньшей горловиной, чтобы один раз ходить в родник, потом дома заниматься своими домашними делами. А кувшин меньшим объемом, большей горловины брали незамужние девочки. Их тело было не только в воде таскать, а перед родником сидели молодые ребята. Если кому-то кто-то понравится, подходили, просили водички. Если она водички даст, уже на следующий день можно было ждать сватов. Вот такие обычаи, традиции здесь у нас были. Они в родник ходили, чтобы себя показать и быть бесплатным. Бывали случаи, девушка могла на первый раз отказаться насчет водички, на второй раз тоже, а на третий раз уже парень уже неприятно становился возле своих друзей, ему же проходилось ее красть, он ее крал. Не куда-нибудь водил, а прямо к себе домой. Потом со стороны мальчика родители ходили к девочкам-родителям, говорили, что ваша дочка у нас находится, чтобы избегать ненужных разговоров, соглашайтесь, они любят друг друга. Но это все, друзья, было в старину. Далее, обратите внимание, с левой стороны, самый старый мечеть территории Дербента с минаретом. Она имеет форму маяка, внутри находится винтовая лестница. По этой винтовой лестнице в день 3 раза определенный человек поднимался туда, оттуда читал азан. Сейчас только необходимость нету, на крышу поставили колонки, вовремя кассета включается и азан подается. И все, которые живут поблизости, ходят туда на молитву. Это у нас действующая квартальная мечеть. Мечеть 8 века, а минарет 11 века. Друзья мои, родник здесь
Вода течет чистая ручейковая вода. Можно там водички попить, вода омолаживающая, фоткаемся, пьем водички, потом едем дальше. Пожалуйста. Өте жақсы түсінікті қылып айтты. қалай? иә. Ақтаудың жоқ. Кәдімгідей асыл ғой. Жап-жас болып кеттіңіз. Правителем города был, друзья, Анушерман Хосров. Он из Ирана заселил 500 семей сюда. Их последние наследники сейчас в данный момент проживают здесь. Из-за этого национальность азербайджанцев здесь. Вот эта площадка, друзья, подземное водохранилище. 10-11 век. Да, такая, она такую форму имеет, вот рисунок там, вот это фотографируйте. Да. Подземное водохранилище 10-11 век. Глубина 19 метров. Вот такую она форму имеет. Понятно. Вы можете один билет взять сюда на водохранилище, с одним билетом в водохранилище зайдете и по баням пройдете. Желанием болса айтып отыңдар, катарына кіріп шығасың. Гадейістер бар, кіргілерін келмей ма, жердің астына? Гадейістер, ау, ұлан? Гадейістер жердің астына кіргілерін келмей ма, жердің катарына кіріп от. Сенем, кем олар ғой деген ғой. Жердің бетіне, таудың үстіне. Да, пайдың үстіне ғой. История Дербент. Да, историю Дербент я вот рассказываю. Да, кумыки живут в Буйнакске, они не здесь. У меня теща, например, кумычка, она жила там, в Буйнакске. Сейчас вот здесь остановимся, я расскажу, потом задавайте вопросы, что хотите, я вам отвечу. Отсюда купцы проходили на верблюдах, останавливались, торговались. Отсюда шел наш шелковый путь. Даже одно верблюда тоже там оставили, чтобы вы могли на нем фоткаться. Проходим сюда, отсюда я вам покажу еще. Обратите внимание, напротив у нас находится, где вот большие окна видны, помещение. Там у нас находится тоже квартальная мечеть, она называется Килиса мечеть. Килиса это по-нашему церковь, церковная мечеть. Даже можно сказать, что крещенная мечеть. В 19 веке город охранял русский гарнизон, и они нужно было определить место для богослужения. По указанию генерала Ермолова в этом квартале мечеть оставляют то, что нужно для церкви, на крыше ставят колокола. В течение 40 лет они здесь служат, молятся. Через 40 лет они город оставляют, чтобы Божий дом не пустовал, меняет статус. Колокола убирают с крыши, стать мусульманский знак ладонь и с 5 пальцами. В данный момент она действующая квартальная мечеть. А почему 5 пальцев? 5 пальцев, это, если вы где увидите полумесяц, это суннитский мечеть, а где вы видите 5 пальцев, это шиитский мечеть. Суннитский, шиитский, вот так можно назвать. Да, никакого значения нет, она мусульманский мечеть. Шиитский мечеть? Да, шиитский мечеть. Далее, друзья, обратите внимание, напротив у нас находится старинная восточная мужская баня 8 века. Она у нас полууглубленная. Раньше баню строили половину под землей, а внутри, как в турецких фильмах показывают, хамамы, точно такое же строение. Они у нас 3. Это мужская баня, дальше будет женская баня и девичья баня. Но не функционируют, они как в музее. Мы тоже так наглядно все рассказываем, показываем. Первая арка была парикмахерская, вторая арка вход в баню, а третья арка был магазинчик. Там продавались банные принадлежности, мочалка, мыло и так далее. Далее небольшая площадка.
На площадке, обратите внимание, памятник. Местный поэт, представьте, в честь него поставили вот это памятник. Мирза Мухаммед Тагиб, попозже умри. Автор многих произведений. А напротив него находился его дом. Его перестроили, обновили, там проживают его правнуки. И женщина, горянка тоже, она вышла, ей скучно, ждет своих подруг. Можно возле нее тоже посидеть и фоткать. А то она обидится, что ребята приехали и фоткали, уехали. И деревья, друзья. Вот это высокое дерево, платан называется. Ее прадедушка, мы видим территорию Джума Мечети. А напротив него второе дерево, это китайское дерево Павлони. Это дерево привез в Россию Петр I, в честь своего внука Павла назвал это дерево. И маленькое дерево Мышмула, очень помогает от давления. Пожалуйста, проходим, фоткаемся, едем дальше. Это кафе хотели поменьше только регулировать. И еще здесь в этих куполах были специальные проемы, конденсат стекал, специальный водоотвод. На человека не падали капли. А в мусульманском мире если нам только падали. Специально они атлета для города Дербент, это люки. Вот карта старого города. Город находится, вот обратите внимание, это крепостная стена, южная, северная, а город находится между двумя стенами. И сверху крепость. Магалы. Первый, второй, третий, четвертый, как я вам рассказывал. Не кварталдар ғой. Да. Магалы это считается как кварталы. Руками можешь вот так здесь? А это сверху, это крепость, это крепость. Это стены. Про стены я расскажу вам. Суннитский ма айрасын деп тұр ғой. Суннитский это полумесяц. Это же. Ну, Дагестан. Да, Дагестан. Получается, Азербайджан 90% здесь живет. Получается, раньше из Азербайджана жили, да? Жили, да. Потом дагестанцы забрали у них, да? Это, да, Не. В данный момент тоже проживают. Правителем, я вам как рассказывал, правителем города был Ануширван Хусров. Он из Ирана заселил 500 семей сюда. Из Ирана? Из Ирана. Вот их наследники здесь проживают. С тех пор они остались. А так по всему городу проживают все национальности. Вот тут еще один вопрос. Да. Вот, да, Дагестан пришел ислам. Он пока пришел, здесь был религия христианства. Ислам был по истории. Как? Да. Здесь даже у нас 60 километров отсюда находится граница Азербайджана, российско-азербайджанская граница. Раньше, да, старина это были азербайджанские земли. Потом уже, когда уже Петр I приехал, завоевал городом, город вошел в состав России, и мы стали россияне. А так была земля азербайджанская здесь. Да, вот это Дербент тоже принадлежал Азербайджану. Да. Түсінікті. Кеттік, дальше поедем. Все, поедем дальше. Давайте. Да? Петр Первый кезінде тапты. Петр Первый кезінде? Обратите внимание, друзья, напротив нас находится дом-музей Бестужа-Марлинского. Вот это напротив. Тоже он был Бестужа-Марлинский. Кто он? В 1825 году в Санкт-Петербурге происходит восстание декабристов. А предварителем его был в 1830 году по указанию царя посылать его сюда в ссылку на 4 года. Побыл здесь он 4 года, прошагал широкую ногу, научился местному диалекту, сверху крепость, море, вино, женщина, отдыхал и наслаждался. И до царя доходит сведения, что здесь он отдыхает, наслаждается. Царь его отзывает оттуда и посылает в Сибирь. От тоски умирая он в своем дневнике пишет, что если на свете рай есть, то она находится у нас в Дербенте. Светлая память генералу Бестужу-Марлинскому. Друзья, кто-то позавидовал, застучал царю, вот мужика отозвали оттуда. А то он прекрасно здесь жил, хороший дворик у него был, комнаты были, все условия были. Ну, народа завидует. Зависть такая вещь. Позавидовали, застучали, вот его отозвали оттуда. Вот 4 года он провел здесь, отдыхал и наслаждался.
Шоколад, шоколад үйде бар. Я бана ну, мына біз келген жері бар. Мынаяқтан бір шуағар бар екен да, шуағарға да. Шуағарды. Ne? Gaz var. Кино загдейда. Кино снимает. Здесь кино снимает, бывает. Да, кино снимается здесь. С правой стороны, друзья, здесь можно купить вино. Дегустация бесплатная. Если желаете, пожалуйста, можете зайти, посмотреть. Не пьющий, да? Не пиши. Едем дальше тогда. Горячие, свежие. Ребята, гранатовое вино будете попробовать? Хотите? Нет, Зайдите, нет, нет. миндальный коньяк, Нет, нет. айвовое вино. Дегустация бесплатная. Зайдите, попробуйте. Очень вкусная. Не хотите, да? Нет, Тогда нет, не едем хотим. дальше. Берите выпечку тогда. Свежая, вкусная, миндальная. Только что спекла. Это выпечка только деревенти пекла. С левой стороны, друзья, это территория Джума мечети. Это купол его. В данный момент там ведется реставрация. Мы сейчас к воротам подъедем, посмотрим, увидим. Если вы смотрели фильм «Бриллиантовая рука», черт побери, друзья. Да. Фильм снимался в Азербайджане, Баку, но у нас тоже якобы есть такая же улица, такой же кафешка. О, Бакуде, Да, вот с левой стороны кафешка там. Улица вот эта была. Похоже, да? Да, похоже, да. Ты учил, черт побери. Мы сейчас недалеко припаркуемся. Вот эта кафешка была. Здесь все убрали. Будь здоров. Расти большой. Ничего бывает. Вот здесь выходите все, за машину станьте. Аня 1913 года. До 2003 года они у нас функционировали. После 2003 года они уходят в состав ЮНЕСКО, охраняются государством. Любое вмешательство карается законом Российской Федерации. Друзья мои, если Европа нам дарил теплые полы несколько лет тому назад, а у нас они здесь были 800 лет тому назад. Вода горелся в одном резервуаре, под полам подавался другой резервуар, и в связи с этим были теплые полы. Это баню купали женщину от малого до старшего. Как-то до правителя доводят разговоры, доходит, что молодые девочки отказываются выходить замуж, боятся. В чем же дело? Увидев на телах своих матерей, старших сестер побои и насилия, они боялись выходить замуж. А тогда они выходили малого возраста. 13, 14, 15 лет. Вот тогда у нас строится следующая баня. Девичья баня 13 века. Вот с левой стороны деревянная открытая калитка. Уже начинает соблюдать субординацию. Эту баню купались до 8 лет. Под наблюдением обряды, омоления. И потом они выходили замуж. Вот для этого была построена девичья баня. Далее, с левой стороны, где вы деревья видите, там у нас находится самый старый мечеть территории Российской Федерации. Джума мечеть 8 века. Джума мусульманка пятница, самый святой день. При строительстве джума мечети были посажены эти деревья, они называются южные платаны. Этим деревьям 800 лет. Высота деревьев 22 метра, радиус деревья 2 метра. Их посадили, чтобы сырости влага не было. Даже в народе говорится, что если платан в болоте посадят, они могут даже в болоте высушить. Сейчас мы проходим туда, посмотрим и увидим. Проходим. А что-то хотя бы можно делать? Друзья, временно не разрешается заходить в территорию Джума мечети. У нас здесь была трагедия. 3 августа был здесь сильный ветер. Одна ветка отломалась, попала в ту голову. Она прямо под деревом скончалась. В данный момент ведется расследование. Туда могут заходить только молящие люди на молитву. А так отсюда с ворот можно. Один ноги здесь, да? А? Один ноги здесь. Дайте посмотрим.
Вот отсюда можно фотографировать. Это платановые деревья, которые у вас видят. В этом году я приехал, И на 40 лет. Вы потом можете приехать, прийти туда на намаз зайти. Kitapxona deydi. До приезда охраны. Возле ворот стань. Это солнечные шатры. Вот она, видите? Я кулинкесін қарап Слышали, да, такое, да? Да. Сағат па? Кулинке ғой просто. Осымен уақыттан естіп білген да, типа. Калитка. Ага. Вот. Девичья баня. Да, по этим ступенькам они спускали, там проводили перед свадьбой обряды. Девичья, да, девичья баня, 13 века. Строение все старое. Незамуженные здесь, да, в общем, да? Да. Девичья, да, баня, да? А с левой стороны тоже у нас находится квартальная мечеть, Бала мечеть называется. Вот это Бала, это считается как маленькая мечеть. Да, у нас тоже так. Да. Обычные дни молились в квартальных мечетях, а по пятницам ходили в джума мечети, чтобы обмениваться своими мнениями, Это чтобы, мечеть, да, чтобы увидеться друг с другом. Неделю один раз молились они вместе. А так у нас на каждом квартале были свои квартальные мечети, чтобы далеко не ходить. А вот это джума мечеть. По пятницам все ходили туда, чтобы увидеться друг друга. Вы откуда едете, ребята? Казахстан. Атрау, это Каспийское море, побережье. Да, Рядом да, с Астрахань 30 километров. Мангишлаки. Да. Между Шевченко, Мангишлаком. Мангишлак. Да, между Мангишлаком, Ахтауом, между Ахтауом, Ахтау, знаю, Астраханом. слышал. У нас тут город Атрау называют. Ага. Бывший Гурий. Сейчас мы машины тоже от вас получаем. Везде, видите, повсюду эти казахские номера здесь. Чанга, вот это китайские машины. Чанган. Чанган, да. Я продал, Как продал? Продать сейчас тяжело. другой покупаю. Правда, продать тяжело же китайский. Не, можно, надо. Друзья, если вы ехали со стороны Махачкалы, у нас был там туннель. Проезжали через туннель. Да. Его пробурили в честь 50-летия СССР, чтобы разгружать город от большегрузных машин. От Дербента 60 километров расстояния находится российско-азербайджанская граница. И все эти большегрузные машины, которые проезжают через туннель, они едут в сторону Азербайджан, оттуда Иран, Турцию. А туннель находится прямо под нами. Мы находимся над туннелью. Дома, которые здесь были, все снесли, чтобы тяжесть на туннель не было. Длина туннеля 318 метров. Под нами проходит федеральная трасса Ростов-Баку. Сейчас мы здесь остановимся, посмотрим и увидим. А это границу не открыли, да? Нет, граница закрыта. Большегрузные машины едут, а так для других закрыто. Выходим здесь. Это то, что никто не может сказать.
Друзья мои, более 25 лет территории Дербента проводились археологические раскопки под руководством известного археолога Кудрявцева. По найденным скульптурам он доказал, что городу Дербенту более 5000 лет. Обратите внимание, эти стены, это крепостная стена южная. Дальше находится северная стена. Она начинается с крепости до самого моря, протяженностью 3,5 километра. Высота стены. На крепостные стены у нас ничего не запомнено. Дербента находится 5 кладбищ. Русское, армянское, еврейское и 2 мусульманское кладбище. Один из них южнее, вот это большие камни столбики, мусульманское кладбище 13 века. Оно до того старое, что когда могила будет, хоронят в эти кладбища, Сороковники. Это кладбище находится по улице Гайдара Алиева. Туда можно попасть через ворота Гахляргапа, если пройдете. Там у нас есть хрустальный мостик, еще один мостик через дорогу фонтану улицы Она Сахалу или как? Да. Далее, друзья, вдалеке видны многоэтажные дома. За этими домами у нас отделили 27 гектаров земли. Дербента будет строиться Кавказский Иерусалим. В этом году гильзы на фундамент поставили. До 2030 года его должны закончить. Там будет церковь, синагог и мечеть. В каждом по 5 гектаров отделили. Остальные 12 гектаров будут сады. От Дербента еще, друзья, 18 километров расстояния находится у нас экраноплав Лунь. Можно туда тоже съездить. Там есть парк Патриот и много там военной техники. Недалеко. Далее, друзья, 60 километров от Дербента еще у нас находится Пушкинский водопад. Там есть крепость 7 братьев, 1 сестер и водопад. По федеральной трассе 6 километров. Средний водопад, да. Около 60 километров там расстояние. Недалеко. Да, на этом все, друзья. Здесь что-то непонятно. 3,5 километра, да? Да, 3,5. Она начинается с крепости и до самого моря, вниз. А город... Не это же, да? Не, это уже за городом, видишь, кладбище могилы. А город находился между двумя стенами. Южная стена и северная стена. А город находился между этими. Она до самого моря, еще вглубь моря там были привязаны еще цепями, чтобы корабли не могли объехать. Они заходили туда, дам платили, торговались. А это который мечеть, церковь хотят построить, где он? Наверное, здесь, да? Новый ауданда деді. Ну вот это дома, видите, Сейчас мы туда поедем, да? Да, я вас отвезу в крепость. Друзья, два вида камня у нас. Есть камень морской, ракушечный, есть еще камень горный камень, она хорошо подается на облицовку, вот этот дом, видите? Станок пускает, горный камень она называет. Да. А вот этот ракушек, он же сыр себе берет же, дождь. А внутри обшивает, да, он? Не, шкатулку делают, обшивают, все это делают. Она крепкий камень, для кладки она хорошо подается. 20 на 40 режут ее шаблонами. Комбайн прямо на берегу моря стоит там. Штук сколько стоит у вас? А? Ракушелок сколько стоит? Штук где-то рублей 80-100 рублей. КамАЗом продается, да. Она... Bizde kança? Bunda format var. 500 liraya var. У нас сегодня здесь марафон будет в Дербенте. Да, бег. Да, забег. Келеса? Обратите внимание, чтобы в крепость попасть, 224 ступеньки. А мы его обходим стороной. С левой стороны у нас находится тоже мусульманское кладбище.
самое старое кладбище. Есть там могилы тысячелетние и вчерашние. Это уже. У нас даже мусульман принято. Через 33 года мы можем перехранить, скрывать могилы своего близкого родственника и туда ложить другого близкого родственника. И на надгробный камень дописывать его дата смерти. Но эти, друзья, бывают редкие случаи, а так места всем хватает. А с правой стороны это красная зона, здесь хоронит. Только одного СВОшника похоронили возле бабушки. Да. Очень много проводят гробов в Дербент, Дагестан. Очень много. Да. Ана түсіру керек ақылы. Она мечта входа это арабский язык. Қалыңды. Темір іші ағаш. Үш қабатталған екен ағаш. Үш қабат ағаш, сырт темір. Қанша деген төлеу ме? Надевайте, обязательно надевайте. Диаметр около метра. Веревкой человека сюда спускали, он тут оставался до предварительного заключения, следствие СИЗО. Потом открывалось окно, выносилось решение относительно судьбы человека. Решений было несколько, вообще то, что он подал на его долю, это казнь, оправдание пожизненное. На территории цитадели понятие казни и пожизненного заключения одно и то же, объясню позже. Ну, сюда, как мы видим, бросают монеты, деньги, карта, там, чисто для интереса туристов. Потому что понимаем, какой интерес есть у людей. Поэтому пройдем чуть-чуть. Дальше. Здесь видим арочный формат, называется, скажем, колоблак.
переводится как родник крепости русских языков. Кала — это крепость, булак — это родник означает. Сюда тоже стекалась вода, течет. По техническим причинам пока что она нет. Ее нет. Вокруг него объект 17 века. А также весь объект был отреставрирован в советский период. И также видим отреставрированную скульптуру этого животного. Это изображение льва. Ну, от льва уже мало что осталось за это время. Почему лев? Символом Персидской империи, что поныне Исламской республики Иран уже властно являлся лев. Он стоял на 3 лапах с гривом, на 4-й лапе держал меч. Это уже мало что осталось за это время. Пройдемте сюда. Здесь круглая форма объекта называется круглым водохранилищем. Оно так называется из-за своей формы. Сюда тоже стекалась вода из горных источников, она переливалась по другим резервуарам, окончательно останавливалась тут. Водохранилище параллельно было ханским, ну, то есть правительством. Оттуда черпали воду для хана и его семьи. Здесь же стоял стражник, проверял воду на профпригодность, дегустировал. Вот символ, если все хорошо, значит воду можно пить хану. Если не все хорошо, ну, здесь было судилище нельзя. Вопросы? Ясно? Пройдемте выше. Да, это пойдем. Нам же главное блин. Күшті әдемі үйлескүт еттік. Кілең біздің заманымызға дейінгі қандай болса да біздің қазағымыздікіне қалып қояды деп түсіндіріп қоя салған. Біздің қазағымыз мықты болған. Сегіз, 10.
Каспий тегізінің ұсынамыз. Сейчас, подождите, давайте посмотреть. Қай жылғы екені жазылмаған. Бұл сияқты. Мұнда жазылған екен маған. Қай жылғы екен уақыты. Енді кіре 1000 жыл болған ғой. Слышь, как? Смотри, как умели даже в 10 веке глазурировали. И даже если, да, если единственный который там сохранил один человек, мастер, который вот так вот делает цветную глазурь. Фотографическая память должна быть. Төмен кетсек. Каспий теңізінің жағасы болғандықтан мұнда да ақтас шығады. Ақтаудағыдай, Бейнеудегідей. Тек бағасы қымбат екен. Путешествуя по горам, можно встретить коренного жителя Кавказа, дагестанского тура, который летает на высотах от 800 до 4200 метров над уровнем моря. Не удивляйтесь, если на этих высотах сверху за вами видно. Вы посмотрите, какая мощь, какая красота, какой мощный оборонительный комплекс перед вами построен. Народы отдавали свои жизни, они защитили себя. Но мы все-таки всем благодарны, кто обладал Каспийскими воротами, городом Дербента. Потому что, друзья, благодаря им местные жители, смещение народа, смещение крови, ассимилировались. И город Дербент турецкий. Что такое? Христианство, иудаизм, ислам. Это мы сейчас с вами Мына музейден шықтық. Мына. Енді дальше. А там очередь дальше? Есть фотолары var mı?
Қазір. Анау қызық болып тұр, ана рыцарьлардың қорғап тұратын жер. Анау ғой. Съемки закончились? Ребят, дайте пройти с сундуком. Спасибо большое. О, кино болған ғой, мында кино түскен. Потом смотри, вот эти столешницы все. Это какой-то речь? Сейчас я поеду за ним. Сейчас. Так, я объясню, что я повторю. Мне нужно сюда 25. Бізге осы қызық. Кинодағыдай. Осылай шығады ғой. Жанынан сығалайды ғой. Bärbär түсіріңдер ғой. Иә. Sayık. Ай, білмей алғанымыздай. Мұнда Забек болады екен, оны білгенде киімімізді алып келіп қатысып кететін едік. Зачимовским я.
тебя ничего не надо. Монша, баня. Старые телефоны. Ханский дел. Нет, когда баня была, здесь тепло было. Вопросы? Давайте пройдем там дальше и закончим. Каждый кабинка болды ма екен түсініксіз енді. Бізге осындай өте қызық міне. Соғыс кезіндегі қамал. Осылай жауды күтіп алған, сығалап. Бүгін мұнда ешкім жоқ екен. Осымен біз бака болдық бүгінше. Блокпост күшті екен. Адам санын білет, іште неше адам. Бала есе шығып кеткен.